астана қаласы әкімдігінің ұйымдастыруымен жеңіс күні қарсаңында елорда тұрғындары мен қонақтарына жеңіс ленталары тегін таратылды. Акция барысында барлығы 100 мыңға жуық лента беріледі деп жоспарланған. Осы уақытқа дейін шара ұйымдастырушылары 60 мыңнан артық мерекелік атрибутты үлестіріп үлгеріпті. Атырау облысынан келіп осында астананы қарап қыдырып жүрміз. Жеңісіміз құтты болсын. Атта өсіп жатқан балдарымыздың ұрпақтары болса деп жақсылыққа. We wanted to visit Astana in Kazakhstan. Қазақстанға бірінші келуіміз қатты ұнап жатыр. Мереке күндері келіп отырғанымыздың өзі де біз үшін ерекше. Баршаңызды жеңіс мерекесімен құттықтаймыз. Анкарадан келіyoruz. Қазақстанға ilk defa geliyoruz. Güzel, çok güzel. Қазақстанның бағымсыз күні құтты болсын diyoruz yani hepimiz. Жеңіс лентасының ұзындығы 30 сантиметр, жібек матадан жасалған, ені 3 сантиметр, аспан түстес және ортасына ұлттық нақыштағы алтын түсті ою өрнек бейнеленіпті. Мынадай мерекелік жеңіс лентасымен қатар 9 мамыр жеңіс күні деген жазуы бар белгі де таратылады. Оны міндетті түрде жүрек жаққа, яғни сол жаққа таққаныңыз жөн. Міне, осылай. Жеңіс мерекесіне орай тағылған. Өткен күнді есімізге алу үшін фашистерді жеңіп, жеңіске жеткенде елімізге осындай бізге бейбітшілік қалдырып кетіп жатыр. Үлкен рахмет. Біз осындай бейбіт елде өмір сүріп жатқанымызға қуанамыз. Бүгін, яғни 9 мамыр күні де акция жалғасын табады. Егер жеңістің белгісінде лентаны аламыз десеңіз, Бәйтерек монументі, Хан Шатыр ойын сауық орталығы алаңы мен Қазақ елі монументінің жанынан таба аласыздар.